Ассалаумағалейкум, құрметті оқырмандарым, сүйікті көрермендерім. Бүгінгі үндеуіміз осы именно спорт мәселесіне келіп тоқтала кетейік. Білесіздер, бұрын соңды спортпен өзім тығыз айналысып жүрдім. Бірақ осы мәселені спорт және туризм министрі және қала, өңірлік, облыстық әкімдердің назарына болады. Кешегі болып өткен олимпиаданы қорытындылайтын болсақ, оның ішінде бокс саласын ала кетейікші. Бокс саласы осы Қазақстан мемлекетінің 10-шы орынға түсуіне не себеп болды? Осы күнге дейін бала кезімізден Куба мемлекетімен деңгейлесіп келе жатырған, жаңа жарысып келе жатырған, кезекке орынға таласып келе жатырған мемлекетіміз не болды? Құтты болсын өзбек елі, жемістеріңіз. Жеңістеріңіз жемісті болсын. Куба мемлекеті 4-ші орында, Қазақ мемлекеті 10-ші орынға түсуіне не себеп болды? Осы олимпиада ойындарының ішінде, оның ішінде бокс спортына қатысты менің жоғарыда отырған спорт және туризм министріне және өңір басшыларына, әкімдеріне менің айтар бір уәжім бар. Және көрермендерімнің уәжі. Маған жіберіп жатырған көрермендерімнің наразылығы. Алысқа бармай-ақ, мына елордамыз Астананы алайық. Астана қаласында болып жатырған бокс саласындағы бағанағы біздің Қазақстан Республикасының заңы бар, стандарттар бар, нормалық актық құқықтылары бар. Сол жердегі бокс саласында басшы құрамдар осы заңдарға, стандарттарға сай ма, лайықты ма? Мына еңбек өтілі дейміз ғой, карьерный лестница дейміз ғой, былай айтқанда сөйтіп ұғым білдірейікші. Мына Астана қаласының спорт басшылары осы карьерный лестницалары бағанағы біздің Қазақстан Республикасының стандарттарына сай ма? Бөлім басшысы, немесе басқарма басшысының орынбасары, немесе бір қандай да бір жердің директоры болып, осы сатыларды өтіп, біздің елде мынандай ұғымдар бар ғой, басқарушы, управление. Басқарушы бар, орындаушы бар. Например, орындаушыға бір міндеттеме бекітіледі, жүктеледі мойнына. Олимпиадаға барасың, бітті, чемпион боласың, орын алып келесің дейді орындаушыға. Ол орын алып келеді, немесе алып келмейді. Енді басқарушы бар ғой, біздің Астананың қаласындағы басқарушылар осы орынға лайықты ма? Орындаушы дегеніміз тура көлік жүргізуші сияқты. А пункт бар, Б пункт бар. Айдап апару керек, жеткеру керек. Демек, басқарушы дегеніміз кадр саясаты, заң стандарттың заңсыздығы мен заңдылығына қарайтын, және мемлекет қаржысын игере білетін, осының бәрлігін басқарушылық деп аталамыз. Мынау біздің Василий Левит. Олимпиада ойындары, Азия ойындары, әлем чемпионаттарында жүлделі болып орын алып келген, оның жеке дара спорт ретінде бәріміз құрметтейміз, оны сыйлаймыз. Бүкіл қазақ елінің көрермендері оның бағанағы қолдау көрсеттік, бәріміз сүйіп көрдік оны, жанкүйер ретінде көрдік. Алайда Василий Левит осы күнге дейін екі ақ жерде қызмет атқарған. Оның бірі антикордың ішінде спорт саласында жүрген, екіншісі осы күнде тағайындалған 2024 жыл Астана қаласының спорт басқармасының басшылық қалып отыр. Ресми еңбек өтіліміне қарайтын болсақ, бір жарым жылдан асатын осы спортшымыздың Астана қаласындағы спорт және туризм басқармасының басшысы болуға лайықты емес. Деседі менің көрермендерім, оған мен де келсем. Себебі біздің заң стандарт нормаларға сүйенетін болсақ, 5 жылдан кем емес жоғарғы лауазымда қызмет атқарған қызметкерлер осындай басшылық орынға ие болады екен. Осы лауазымдық орынға Василий Левитті тағайындаған, яғни спорт және туризм басқармасының басшылығы ретінде тағайындаған құрметті министр Маржықпаев Ержан мырза ма? Әлде Астана қаласының әкімі Жеңіс Қасымбек пе? Қазақстан Республикасының мемлекеттік қызмет істер агенттігінің төрағасы құрметті Жазықбай Дархан Медеғалиұлы. Осы тұлғаның Василий Левиттің осындай управление басшысы, яғни басқарма басшысы болуға біздің стандарттарға қайшы, заңдарымызға қайшы оған орын тағайындағанға кім кінәлі? Сіздердің заңдарыңыз осы. Жауап күтеді ел сіздерден.